Қазақтың соңғы хандарының бірі Жәңгірдің жүйелі жұмыстары өз заманында тың бастама болған даусыз. Биыл Қазақ хандығының 550 жылдығына орай өткізілетін шаралардың бірі осы Жәңгір хан негізін қалаған Батыс Қазақстан облысының хан ордасы ауылында өтпекші. Орда 1828 жылы Бөкей хандығының орталығы ретінде құрылды. Негізін қалаған Жәңгір хан. Қазақ тарихындағы екі жақты пікірге қарамастан Жәңгір өз заманындағы аса білімді, мәдениетті және жаңашыл жан еді. Оның бастамасымен Қазақ жеріндегі тұңғыш батыс үлгісіндегі мектеп пен дәріхана ашылып, жас қыста сауда жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Жәңгір кезеңінен сыр шертетін хан сарайы, мешіт және алғашқы дәрігерлік бекеттің ғимараты осы күнге дейін сақталған. Сондай-ақ еліміздегі алғашқы қазынашылық мекемесі баспахана және 1881 жылы қайта салынған орта мектепте қаз қалпында тұр. Қазір мұнда Бөкей ордасы тарихи музейлік кешені орналасқан. Жақында музей қызметкерлері тың жаңалыққа ие болды. Бақшасарай қаласынан Бөкей хандарының жоғалып кеткен қылыштары табылыпты. Мир музейі деген журналын алып жүретін едік. Сол Мир музейінің ішін ашып қалғанда Галина Остапенконың шыққан мақаласын көрдім. Онда бір жерінде жазылған екен. Біздің музейімізде Бөкей хандығының ханы, соңғы ханы Жәңгірдің қылышы сақталды деп. Болашақта енді қайтару уақытында енді жұмыста қызметтер ұсыныстар жазып отыр. Музей кешенінде Қазақ хандығының 550 жылдығына дайындық жүріп жатыр. 23 бөлмелі хан сарайын Жәңгір хан өмір сүрген кезеңге сәйкестендіру бағытындағы жұмыстар іске асуда. Бұрынғы орыс зерттеушілерінің жазуы бойынша хан сарайын толықтай қалпына келтіру бағытында қызметтер көрсетіп жатыр. Ханның өзінің сол кездегі жәдігерлерімен тұспа-тұс келетін жәдігерлерді қойып бөлмелерін қалыптастырып жатыр. Жәңгір хан мәдени ағарту жұмыстарымен қатар қазақтар арасында отырықшылықты дамытуға мән берді. Алғашқы ағаш баспаналар сарай қызметкерлері үшін тұрғызылса, кейін ордаға қоныс аударған көшпелі халықты үй сала бастады. Олардың басым бөлігі әлі күнге дейін бар. 70-ке жуық тарихи құндылықтары бар ғимараттар сақталған. Соның 25-і күні бүгінге облыстық жаңағы инспекция, архитектуралық инспекцияның қарамағында олардың есебінде бар. Оның сыртында 40-қа жуық жаңа нысанымыз қазір әртүрлі мақсаттарда пайдаланып отыр. Мемлекеттің тарапынан оларға сақтауына, ол ғимараттардың қалпына келтіру бағытында жұмыстар жүргізу керектігін талап етіп тұр. Қазақ тайпаларының Еділ мен Жайық аралығына көшуі тарихи маңызы зор оқиға. Атақонысқа орын тебуге кезінде Әбілқайыр хан Сырым датұлы қанша талпынса да, бұл тек Бөкей сұлтанның кезінде іске асты. Еділ Жайық аумағы бұл Қазақтың атамекені. Анау арғы жағымыздан алып қарайтын болсақ, анау Асанғайғыдан бастап, Доспанбет, Қазтуған, бүкіл фольклор жырларда Еділ мен Жайық өзені айтылады. Демек Қазақтың бұл атақонысы. Егер осы жарлыққа қол жеткізбесе Бөкей, анау біздің қазіргі мына Жайықтың самарбеті, анау Астрахан, анау Сарытау сияқты кесіліп қалу әбден мүмкін еді. Әрине Жәңгір хан саясатын қол астындағы халыққа ауыр тиген жағымсыз тұстары да болды. Оның соңы Исатай мен Махамбет бастаған көтеріліске ұласқаны тарихтан белгілі. Бүгінде соңғы қазақ хандарының бірі Жәңгірдің оның кезіндегі қоғамдық қатынастардың тарихы әлі де толыққанды зерттеуді талап етеді. Рауан Диалей, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Батыс Қазақстан облысы.